Жылой ауданында жағдай тұрақталып келеді. Жем өзенінің деңгейі бүгін тағы 20 сантиметрге төмендеді. Аудандағы ахуалды әріптесім Асланбек Шығыр тікелей эфирде баяндайды. Асланбек, қайырлы күн. Тасқын қаупі сейілді деп сенімді түрде айта аламыз ба? Қайырлы күн, Жанар. Жылойдағы жағдай қазір тұрақталды. Жем өзенінің деңгейі жалпы 105 сантиметрге дейін төмендеп, тасқын қаупі сейілді. Қазір енді сауда орындары, дәріханалар, базар қалыпты жұмыс істеп жатыр. Енді тұрғындардың қандай да бір сұрағын назардан тыс қалдырмау үшін кеше қоғамдық штаб құрылған еді. Қазір енді ол жерде халыққа тиісті көмек көрсетіледі. Бір жолға әлеуметтік көмек алу үшін тұрғындардан құжаттар қабылданып жатыр. Енді осы ретте біз қоғамдық штаб жетекшісін сөзге тартқан едік, тыңдап көрелік. Көмек көрсету үшін, сосын бар ақпаратты дұрыс беру үшін осындай штаб құрғанбыз. Штабқа әртүрлі сала мамандары, заңгерлер, жастар, кәсіпкерлер, дін адамдары барлығы түгел қамтамасыз етілді. Халықтың барлығы түгел көмексіз қалмайды. Барлығына көмек беріледі. Құлсары қаласында қазір енді қоғамдық көліктерде қалыпты жұмыс істеп жатыр. Енді тасқын кезінде қауіпсіздік үшін газ беру тоқтатылған еді. Енді қазір бәрі реттеліп жатыр. 4 бригада 2 ауысыммен осы жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді Құлсары қаласын судан тазарту жұмыстары қарқынды. Су сору басталғалы 16 мың текше метр су шығарылған. Қазір енді 50-ге жуық вакуум 2 ауысыммен үздіксіз жұмыс істеп жатыр. Мендегі ақпарат әзірге осы, Жанар. Асланбек, айтыңызшы, тасқын кезінде суға кеткен ит, мысық, қой, ешкілер жойылып жатыр деген ақпарат бар. Не айтасыз? Құлсары қаласында қазір сол жануарлардың өліксесін жою жұмыстары жүріп жатыр. Енді аудандық аумақты ветеринариялық инспекцияның мамандары қазір суға кеткен аумақты аралап, сол жерден өліксілерді шығарып, арнай орында өртейді. Қазірдің өзінде 60 қой ешкі, 8 үй құсы, соның кейін бір ит пен бір мысық өртеліп, арнай орында жойылды. Асланбек, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Асланбек Шығыр болатын.